И сразу же продолжим девятую серию. Наверное, до десятой сегодня отсниму. Потом буду постепенно монтировать, потому что, ну, у меня нет времени, столько свободного, извиняюсь. Раз, два, три. Так, брат, походу, домой собирается. Наконец-то. Со своими советами. Ну, по-моему, масса вот там не нужно надо съесть. Мне нужен жалко. Куна ласал тут тяуру не стой. Кирилл, отдыши, согласен. Жалуз, меня кишер. Извиняюсь, ну ладно, молодец. Сен үшін алаңдайтынымды білесің ба? Білемін. Просто қала үлкен, ал сен жалғыз өзің тұрасың. Неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Оның үстіне Қайдағыны айтып берші тұрған. Жұлдыз, дұрыстап тыңдап ал. Сен әлі жассың. Кез келген Да, ну судьба, я успокойся, братишка. Господи, Сен не айтып тұрғанын білесің ба? Иә, жақсы білемін. Жігіттерге қыздардан бір ақ нәрсе керек. Симпатичный, короче, братик у него. Ну, Сон. типа, братик. Актер нормальный такой, ничего. Симпатный. Нормальный, да. Что твое понимание нормальный? Уайм да маме. Ой, там им дома. Успокойся. Устала просто, извиняюсь. Спина болит. Только в позе посижу немножко. Скажи, ты вообще какая, не могу лапа. Там, наверное, тут бегает. Он к нему бежит. Ауляси үшін барлығы жақсы екенін білемін. Кафесі жұмыс істеп тұр. Клиенттері көп. Өзінің сүйікті ісімен айналысады. Жанында сұлу қызы бар. Мика, запускай. Так, сәлеметсіз бе? Сәлем. Это у них что, типа кастинг на место официанта? Есть Алтын, да? Алтын золото вроде, да? Переводится. Алтын, на жеде сіздің бұрын соңды жұмыс істеген орныңыз көрсетілді ме? Қайда жұмыс істедіңіз? Қаланың сыртында. Қаланың сыртында? Сонда не, кафеде ма, әлде қалай? Не ғой? Алтын ордада. Шай тасыдым, самса. Айди нормально істедім. Айди нормально. Нормально істесең не үшін шықты? Самса свежий емес болатын. А клиенттер тұрақты. Түсінікті. Да, лучше Секошева никого не найдете. Жандағы адамдардың мақтағаны жақсы. Оның еңбегін мойындап, өзім крутой сезініп жүрген жақсы. Мүмкін жақсы деген адамның тыныштықта өмір сүрген шығар. Жанында өзін сүйіп, сенетін адамың болса, ол сені сүйсе. Менде Маратпен барлық кезде жақсы болды. Везде успевает, а? Какой противный, а? Не могу. Я бы чего не запустил у него так... Степля, голову. Сені ұйықтап отырсың. Кастингті там. Гүлнара қасымына қарайын деп еді ғой. А, иә, молодец. Ілияспен де арамыз жақсы болды. Ол мейірімді, көңілді, фантазиясы бар. Бірақ кей кездері жыныма тиіп кетеді. Сондай жалқау бәрін ұмытып жүреді. Сәлеметсіз бе? Кел, отыр. Ал, сіз қандайсыз? Күшім көп. Алған бетінен қайт. Ребят,
да? Ой, все знакомые лица. Миром, да. Тот парень тоже был на Project X. Сонда мен үшін жақсы деген не? Маратты сүйетін сияқтымын. Ал Ильяс менің ең жақын досым. Летает непонятная фигня перед носом. Да миритесь уже, господи, страдают тут оба. И Сикош, глядишь, вернется. Перельет. Келдон Питтен. Жок. Ты че вообще ходишь вокруг нее прям? Аж бесит. Мен мұнда тұрғамы біраз болды. Семен байқамайсың. Ни себе, ни людям, собака на сене. Джейм жұмысты. Мен бізді ойлап тұрған шығарсың. Бізді? Сенің не айтқан келіп тұр. Саған осының бәрі бір түрлі көрінбей ме? Иә, кездесіп көрінеді. Сен сүтпен ішкенді жақсы көресің ба? Сәлем бәріңе. Сәлем. Марат маған жобамен көмегім керек. Қазір. Срочно. Да. Қалай ғана жұмыс қалады екен, а? Чуть у меня походу температура. Түрдесе түрлер жоқ. Не бір жұмысқа ит. Мен тек жат работать. Ойда дөне ме, осы біздің жұмысқа кіріп шығу оңай, проходной двор ой ме, солар үшін біз. Олай емес біліп жүрсің. Еще қатты. Тапта, бас көп кетті. Алло, ғой. Қалай? Рем-рем таптыңдар ма? Еш қайсыда ма? Енді қараш. Мына жердегілер міне. Официант түгіл аула сыпыршы болып та жұмыс істеуі мүмкін. Ал мыналар енді тіпті болмаған жағдайда. Кто позвал просто? Значит, таңдау аз ғой. Таңдау мүлдем жоқ. Вообще жоқ вот. Олардан официант шығарғанша, мына жерде Найнтюанды кездестірген екі есе. Вообще встретит Найнтюан. Сейчас реально Найнтюан зайдет, я тут выпаду. Жарит, неме, өзің официант болыңыз. Полжу. Давайте бетеміз. Қалай? Тағдырға еркіндік берейік. Мадир Имбаев? Арманжан, біздің кафе таңертең 8-де ашылады, кешкі 11-ге дейін жұмыс жасайды. Сенің ең басты қасиетің клиенттеріңе сыпайы болу. Егер де бізде қандай да бір тағам түрі болмай қалса, Пешверабский график сайыз мен әйеністі. Сен оның басқа тағам түрлерін ұсынып көр. Міне біздің меню.
түсіндің ба? Аха. Сенің ең басты жұмысың кафеде сусындар дайындау. Аха. Сұрақтан бар ма, Арман жаңа? Аха. Кофе машина қайда? Ну, блин, наступил мозольку. Мы на капучино могла, да? Нет, его тоже сюда приплели из проекта. Господи, они все тут просто... Капучино осынша ұзақ дайындала ма не? Қазір кішкенеден болады, бауырым, сәл сабыр сақта. Жоқ, керек емес. Қазір келеді. Келеді қазір бауырым. Керек емес. Қыздар, жігіттер, жігіт, сабыр сақтаңыздар, қазір келеді, капучино, фрапучино, бәрі болады. Секе. Қайта жүрсің таспаға. Мен кофеге барып келдім. Немене осы, ұзақ уақыт жүресің ба, осынша? Ақырын жүрмесең, күйіп қалам ғой. Американы беріңіз. Менің латтым ғой да, тапсырыс бергеніме 10 минут болды ғой. Сосын фрапучино. Қыздар, сабыр етіңіздер, мен апарып келдім. Қазір. Жылдам екен, иә? Бар жұмысыңа кіріс, тез. Господи, натерпится они. Ой, натерпится. Ең болмағанда, шай дайындай ала ма? Лимонад. Онда не үшін Элиас оның жұмыстан жоқ? Енді қалғандар одан өткен ғой. Элиастың істеп жүргені вообще дұрыс емес. Кафе деген не ол? Ол атмосфера. Дәмді және тез, кафенің мол табыс табуының кепілі. Иә. Біз осы уақытқа дейін істеген жұмысымызды жоққа шығарды. Анау сенің ұлуың бүкіл атмосфераны құртып жүр. Неге менің ұлуым? Енді сенімен бірге жұмыс істейді ғой. Кіші. Сиыр алып жүр оқыған жоқ. Сикош. А может, сен Ілияспен қайтадан татуласып көресің? Кім, мен ба? Иә. Керемет ақылды ғой өзі. Істесін енді соңына дейін. Бармаймын мен оның алдына. Мен аямайсың ба? Аяймын. Мен кафендейін. Бірақ мен шымкентскиймін. Намысшылмын. Оның алдына мен бірінші бармаймын. Бопты. Кеттік онда. Мен қалай үзілесем кетеді. Онда тезірек жүр. Ойбай, жүре алмаймын мен. Жүріңіздер. Дайынсыздар ғой, иә? Дайынбыз, аха. Мында отырыңыздар. Мотор. Камера. Есть. Начали. Енді не айтамыз? Біз көп кездестік. Мектепте бір партада отырдық. Бірінші сыныптан бастап мені жақсы көретін, қолдап жүретін, портфелімді көтеріп, оқу бітіргесін мен армияға кеттім. Ал мен күттім, бірақ мен қатты сағынатынмын. Білесіздер ме, менің бір жартым жоқ болғандай болды. Менің бұл әйелім ғана емес, менің ең жақын досым да. Смотри, машина такой. Ой, смешно играет. Понравился? Не. Господи, так что это с температурой? Не мин? Не кофемашина? Про кофемашина жоқ қой? Күші нет. Вот именно, мен туда-сюда ана кафеден кофе алып келіп, шаршап кеттім, күші болып жүріп. Сіз кофемашина таппайтын болсаңыз, мен де жұмыста шығам, және мына жерде қалмаймын. Мика. Не? Мен ең күшті официантым Мика. А давай сен Арманжан екеу ауысып істейсің. Зато демалғасын, а? Мені көстейін сұлпырансын. Түріне қарасаңыз, бұл жыра. Ері бөнемесі.
Ой, господи. Боже мой. Нет. Ура, нет температуры, но ощущение как будто есть. А вас как кофе машина, да? Ай, надо, наверное, салатик приготовить, покушать. Ты косты. Как местный дурачок так забавно играет. Такая, смотрите на него просто. Чего паришься? Ой, смешно. Не. Она жерде. Капучино сұрап жатыр. Капучино сұрап жатыр? Капучино сұрап жатыр. Құрметті қонақтар. Бүгін біздің кафемізде өкінішке орай кофе жоқ. Тек шай ғана. Мамаң маған бәрін айтып берді. Енді мамам эмоционалды адам. Білем. История с родителями затягивается. Сумкасы бар, туфлимен. Пап, қазір барлық қыздар солай келеді. Мамаңның көзі өте қырағы. Мен оған сенемін. Сен бізді. Ол қызбен таныстыр. Меніңше, әлі ерте сияқты. Қазір ерте? Кейін кеш болады. Пап, сіз не айтып отырсыз? Түк түсінбегендей түр жасамашы. Менің есте сақтау қабілетім әзірге жақсы. Сенің бір айдан аз ғана уақытың қалды. Сондықтан өз уақытыңды босқа жоғалтпа. Еще месяца на что? Что они там засекают? О, Жұлдыз, сәлем. Сәлем. Ильяс қайда? Ильяс шаруаларымен шығып кетті. Жарайды. Мынаны Ильяс қан бере саласың ба? Жарайды. Рахмет. Жаңа форма. Бар, бізде білесің ба, жаңа бір официант келді Арман жан деген. Бұл жырап, жыныма деді бар ғой. Ана деген дым істей алмайды, қолынан дым кемейді бар ғой. Қойыңызшы? Иә. Жаман екен, иә? Сәлем, Мика. Менің жаным қайда? Жаным? Иә, Ильяс. Мен Ильямын. Ильястың қызы. А, Жұлдыз, танысқаным қойыңызшы? Иә, мен де. Қайда дедің? Мүмкін қадырда тұрып қойы. Білесің ба, Ильяс сондай тұйық адам, әрине былай қарасын олай айтпайсың, бірақ ол менің тағдырым сияқты. Ал мен оның тағдырымын. Және де болашақта біз үйленеміз, қазір емес әрине, себебі бізде қазір бизнес бар, және де осының барлығын аяққа тұрғызу керек, бірақ қосқашықтарға ештеңе кедергі емес сияқты, иә? Солай сияқты, иә? Кешіріңіздер, менің кетуім керек. Как болтушка. Все незнакомому человеку, так сказать, рассказала все о своей жизни. Пока. Кофе келесің ба? Это кофе, господи. Да-да. Жақсы, я барам. Барам. Сен әлі жұмыс істеп отырсың ба? Я бәрі көшіріп болған күтіп отырмын. Мүмкін сенімен бірге кетеді. Ай, надо точно сходить покушать, что-то уже ноги затекли, сидя тут, сколько я тут уже сняла серии, о, о май гаш. Бүгін сүргендерің ба? Старость не радость, молодость не жизнь. Үлкен кісілер әңгіме айтқанды жақсы көреді ғой. Махаббат әңгімесін кім айтады қызықты ғой? Егер оқиға шынайы болса. Егер махаббат шынайы болса. Қиыне деген жетпіз өзіңізбен ұрлық саңшы. Иә,
Йо, сәлем. Сәлем. Ана, ұлу бар ғой? Кім, Таспаха ма? Жоғы, ұлу. Сол қонақтар бар кезде бұл жырап, қимылдамайды, ана қозғалу қиын. Ал жұмыс күні бітіп, жүгітіп ауады, жоқ болып кетті. Шаршап кеттім, мен жалғыз өзім жұмыс істеп. Ильяс? Как я ее понимаю? Медленные коллеги, это просто било бы. А, Сергей Жоп. Оно кофе машиларын жаңасын қарап едім. Бағасы өте қымбат. Ескілер болса, арасында нормально жоқ, бәрі бұтшын, паражын. Сам виноват. Сіздерге кофе машина табыңыз, әйтпесе мен бұлай мен жалғыз өзім жұмыс істей алмаймын. Шаршап кеттім. Сол. А, айтпақшы, Жұлдыз келіп кеткен. Жұлдыз қашан келді? Бүгін күндіз. Қалдырып кетті сені. Жарайды. Мен кеттім, ия? Ия, сау бол. Қайырлы түн. Сен әрдайым үйде бола аласың. Әлі көп пе? Первая пошла на примирение. Аямай түсірсіңдер ол. Сен бара бермейсің, сені күтіп тұрған шығар. Неге осыншама күтіп отырып кетіп қалам ба? Және мені ешкім күтіп отырған жоқ. Ал Аделя? Аделя шаруаларым кетіп қалған. Не деп қарап тұрсың? Действительно, что ты так смотришь? Че? Бесячий. Сен сондай адамсың. Енді байқадым ба? Жоқ. Бұрыннан білем. Как можно быть таким мерзким? Бітті? А он этот актер играет в каких-нибудь других сериалах, я имею в виду, посмотреть, как он играет другую роль, не такую мерзкую. Это отвратительно. Алло, чувак. Не вовремя ты пришел. Слава богу, ты пришел. Да. Угу. 10-ю серию я сейчас быстренько скачаю. Тут перед вами прям. Пойду сделаю себе салатик, наверное, поем. Что время уже 12 почти. Я встала в 7. Позавтракаю. Но это было давно, и неправда. Телефон как раз подзаряжу немножко. Всем пока.